Сіздермен бірге мен, Умида Микс. Және де Көркема. Және де мен, Гитсана Шоу. Достар, біздің бүгінгі видеомыздың тақырыбы ерекше болады. Біздің бүгінгі видеомыздың тақырыбы менің түнім деп аталады. Біз қазір түн болды. Біз бағана серуенге шығып, магазинге барып келгенбіз. Иә, анау мынау чипсы сондайлар алдық. Қазір сендерге көрсететін боламыз. Егер сендерге қызық болса, әрі қарай көреміз. Иә. Достар, біз мінекей осындай пакетикта көптеген 5 нәрсе алдық. Қазір сендерге көрсетеміз. Бірінші Пепси. Бірінші алған затымыз осындай мини фри, яғни осындай onion пияздан жасалған чипсы. Міне. Міне осындай. Біз оны Міне бұл өте қытырлақ, дәмді жуа қосылған. Біз оны осы жерге қоя тұрайық, және де келесісін ашамыз. Аша. Кейін ашамыз қазір соңында. Кішкентай Кішкентай осындай чипсон, яғни бұл да мини десе де болады. Бұны Картошкадан жасалған. Сметан. Келесі осындай сок, Сок. яғни Бұны біз трубочка. ініміз Алиханға алдық. Ол да бір дәм татсын деп. Осыны мына жерге қоямыз. Міне И трубкасы. соңғы затымыз осындай біз арзан шоколад ала салдық. Яғни Шоколад. біз мұның дәмін көрген жоқпыз. Сондықтан біз осындай қымбат шоколадтардың ғана дәмін көргендіктен біз осыны алдық. Ақшамыз жетпей қалды. Жоқ, жетті ғой. Қалды, біз арзан ала 250 салдық. теңге қалды. Мінекей, достар, біз осындай ғана зат алдық. Достар, Яғни негізі ақшаны үнемдеп қалдық. Достар, негізі біз көп 500 теңге берген, көп киіндір аламыз деген, бірақ та болмайтын деп осы чипстан сок алдық. Иә, достар, біз енді ашайық. Бірінші Мен өзімдікінен ашамын. Тоқташы. Бәрін бірге ашамыз. Бірінші біз мінекей осындай чипсиді ашамыз. А мен мынаны ашамын. Иә. Ашып тұрады, біз мынаны ашып Алихан тұрамыз, сізге салып. Алихан. Мінекей, достар, аштық. Енді бұның ішінде мінекей осындай чипсилар. Енді қазір барлығымыз бір-біреуден Сол аш, бір-біреуден алып, өз реакциямызды сіздерге көрсететін боламыз. Достар, енді қазір мінекей алыңдар. Е, ол менікі ғой. Ала берсін. Бір-біреуден алыңдар. Енді дәмін көрейік. Е. Дәл чипсын сияқты ғой да. Дәмді бірақ. Дәмді, бірақ бұның тұзы аз болып қалыпты. Мінекей алыңдар. Енді мына чипсоннан Тоқтасайық, жеп алайық та. Достар, біз бүгін су ішпе челлендж түсірейік. Және де судың орнында мінекей осындай сокты алдық. Бірінші осындай чипсиді жейміз. Шоколад. Достар, су ішпе челлендждің басы. Мінекей бірінші біз осындай чипсонды бәрін тауысып, суда ішпеуіміз керек. Иә. Тауыспауымыз керек, шамал қалдыруымыз керек. Бәрін тауысуым керек. Себебі біздің уақытымыз аз. Жоқ. Біз мына суды ішпеуіміз керек. Мынаны ашайықшы. Қазір мынаны тауысып алайық та ашамыз. Біз су ішпе челлендж. Не тауысып қойдық? Құмаш. Құмаш екен. Міне бұның ішінде әлі көп. Біз шөлдесек те ешқандай суды ішпеуіміз керек. Біз судың орнына сондай мини сок алдық. Мен қазір келемін. Қайда? Су ішпе. Көркем. Су ішпе. Кетіп қал. Бірінші айла керек. Көз ата кетеді соғыста. Достар, мен қатты шөлдедім. Мынаны ішкім келіп тұр. Я. Достар, мынаны ішсең қатты шөлдегің келеді. Ей, мына ішінде розы. Иә, тасташы, жеп алайық судан. А, шөлдедім. Болды. Мынаны қатты ішкім келіп тұр. Достар, мен тамағым құрғап кетті. Мен су ішіп алдым. Ай, ай, кет, болды. Алып тастайшы. Көмек көрінбей қалдым ғой. Достар, біз тауысып қойдық, және де су ішкен жоқпыз. Мінекей, өздерің көріп тұрсыңдар, әлі де ашылған жоқ. Су ішкен жоқпыз. Енді Енді келесі. келесі. Мен Иә. ашамын. Қайда? А, Міне, ол өте күшті, бұны Көркемге алғанбыз. Ашылмай, ашылмай. Осындай Достар, осындай чипсы жақсы көремін. чипсы иісі өте керемет болады. Міне, тұзы да көп секілді, тұзы өте бетіне көп тұр. Дәмді. Бұдан қатты шөлдейсің, күні су ішпей жедім тұғын, сосын шөлдеп кеттім. Бірақ ана чипсіне су ішпейді үйреніп кеткен бұрыннан бері, бірақ мынада үйренген жоқпын. Ой, ішкім жоқ. Мусорға тастасын. Достар, мен үшін бұл чипсы өте дәмді чипсы. Үлкен алса, ақшам құртылады, 250 теңге ал. Бірақ үлкен алмаймыз, иә. Ол өте қымбат. Мен негізі өзіме смак алайын деген, бірақ та ол да қымбат. Мына бұрындағы заманда шыққан. Ең бірінші шыққан чипсы да осы арзан сатып осыны алдым. Достар, біз бұл чипсыды да тосып қойдық. Мінекей, өздерің Әрең көріп тұрсыңдар. тостық. Енді шөлдедім. Енді Иә, біз біз, шөлдеп мына шоколад. Шөлдесек те әлі ашқан жоқ. Не, енді біз мына шоколад жеуіміз керек. Шоколад. Шоколад жеуіміз керек. Ашамыз. Ашамыз. Иә. Мына шоколадты ашамыз. Көмектесейін саған. Сынып қалды. Міне, ортасында шоколад. Не? Алып кел дедім ғой мен саған. Бұл тістеуіміз Не, керек. ортасында негізі сыртында не розовый шоколад деп тұр, бірақ та не ішінде тек шоколад қана бар. Тасып қояйық. Не, тосып қоямын. Мына жеп қал. Мә, екеуіне өзіне екеу алып Алған алыпты жоқсың, достар. алғансың. Қазір. Екеу. Мен шөлдеп кеттім. Мен тауыстым, болды. Мен де. Бағанағы Достар, шоколад өте дәмді екен. Аузымыз кеуіп кетті, және де суды әлі ашқан жоқпыз. Ішеміз ба? Достар, алақай, біз челленджді аяқтадық, және де біз бәрін тауысып қойдық, және де тауысқандықтан біз бәрін шыдадық. Енді суды іше беруге болады. Мен ашамын. Тауысып қоймыз. Бірінші Біз Көркем қатты бастайды. шөлдедік. Мен бастай салайын, иә? Так, екіншіден. Үлкендерге бір дұрыс біртүрлі екен не сол кішкене. Достар, Менде мен шөлім мен қатты қанды. бірінші су ең бірінші рет тосып кеттім, так мен екінші класс оқитын кезде ғана ішкенмін. Ата, ішінде азаяқ қапты. Тасып қапты ғой. Берсей. Тасып қапты. Шамалы қалды, ішіп қоя сал. Өйткені көп ішсем ашып алып кетемін. Достар, мен сендер не көл тауысармын ба, көп ішіп қойыппын мен. Қалды ғой. Қосылмапты. Ішпей қалады. Қосылған жоқ, іш. Қосылған жоқ қой. Қате, әлі бар. Өте айтамын, достар. А, иә. Иә. Достар, мына өте Достар, айтты, ішінде жоқ. Иә. Тауысып қойдық, және де біздің Тауысып қойдық. челленджіміз сәтті шықты. Керемет, лайк басыңдар. Достар, сіздерге ұнады деген ойдамын. Егер ұнаса, осы видеоға Комментарий лайк жазыңдар. басып, комментарийға сөздер қалдыруды ұмытпаңыздар. Үміт, Және де менің арнама тіркеліп, жанында тұрған қоңырашаны басуды ұмытып Бір кетпеңіздер. нәрседен қарасай. Және де Кит Тоғанай шоудың да арнасына тіркеліңіз. Достар, мен достар, үміт бір нәрсе. Біз мен түнде тақырыпта видео түсіріп жатыр едік. Мынау не, су ішпе деген келеді кеттіңіз ғой. Достар, біз бір видеоның ішіне үш видео кіріктіріп жібердік. Менің түнім, реакция, Реакция, су ішпе челлендж. Бұл ешқандай блогер түсірмеген, яғни біз Толғанай екеуміз түсіріп тұрмыз. Сіздерге ұнады деген ойдамыз. Егер ұнаса, міндетті түрде лайк басыңдар. Және мен арнама тіркеліңіздер. Жарайды, достар. Сіздермен бірге болған мен, Умида Микс. Және мен, Кит Және Және Көркема. Достар, сау болыңдар. Барлықтарыңа қайырлы күн.